aslında berin bir tiyin qalğan joq. Jağa 55-nji ýylga aýtmam aýtady goý. Siňilimden 2 million jynaldy, anaňdan 2 million jynaldy, 4 million diýdi. Qayda diýdi? Otbasyňyz barmy özüňiziň? Joq, şo anama garaýyn dep üýlenmeýdi galdym. Quda ýüzü geçirsin, mana jaqlyk çeşesini ýeden quwup berdi. Ağanız ne işin sizde orada? Sen çeşin nak boğtaysın deyip men boğtağım yok. Sizler onunuz bir adamın çatırına sidiğinizdir. En sol on adam sol bir çatırdın asla simay zürsüzdür o. Men sabır, sizde tanımayın, siz bizge kegen yok. Anda sen de kemesin. Sol 2 milyon men avroyun sürmeş jarığım. Pastaşı, kimge opa ver sol. Anasına jaqtılık istemegen jaqtılık sen kalay kimge jaqtılık istesin jarığım. Aytçı olsun numağın. Кеш арак Алматы арнасынын эфиринде чечими бар ток-шоу студияда мен Даниш Аскарбекулу. Жакынымнан жат жаксы. Редакциябызга осылай деп Алматы облусу Жамбыл ауданы Үңгүртас ауылынын тургуну кабарласты. 63 жаштагы Кабыланбек Өтөвтүн айтуунча, дүйнөгө таласкан тууган баурлары өзүн сотко берген көрүнөт. Экранга назар аударайык. Altı doğunçlu karındasım ekim. O süde? Anamızı baktık, kaktık. Karındasım 21-ci yılı sentyabrda koronavirüsten kayıtsız bok bitti. Buna üydün içi 5 komut üy. Kırıp körüseniz de bulat. Anam 37 yaşında sol cesir kaldı 10 balamen. Şimdi 10 balamen kalanda özü baktık, kaktı, şıkaysın. Dedomot düzgün yok. Buna anamın sürüyordu. Akem özüm birge tüşkön. Sol 89 jaşında kaytıs boldu. Sol endi 98 jıldan beri jağı 5 bawrım karagan jok, kegen jok, mamamın kalın sıragan jok, kalın qalay ana mono dep. Endi kep men beşew talap jatır. Dola dola dep. Jo aslında berin bir tiyin qalğan jok. Jağı 55 jılğa aytmam aytady goý. Siňilimden 2 million jynaldy, anaňdan 2 million jynaldy, 4 million diýdi. Qayda diýdi? Ағайын арасындағы араздықтан арамыз суып, уайымнан ұйқы қашты деген Кабыланбек Өтеуов мырза бүгін студиямызға келіп отыр. Қарсы алайық. Қош келдіңіз. Жайғасыңыз. Кабыланбек мырза, өзіңізбен жақынырақ танысайық. Қай жердің тумасысыз? Мен өзім Алматы облысы Жамбыл ауданы Үңгіртас деген жерде туылып, әке шешем сол жерде. Қолымда өстік қой. 10 бала, анам 37 жасында, әкеміз 44 жасында қайтыс болып кетті 71 жылы. Сол анам 37 жасында 10 баланы асырады, қақты, бақты. Ешқайсысын детдомға өткізген жоқ. Әке шешеден 10-сыздар ма? 10-біз. Сонымен 21 жылы қарындасым коронавирустан қайтыс болды. 1 сентябрьде. Екі айдан кейін анам қайтыс болды. Sabır ediniz. Sabır ediniz Kabıланбек ağa. Siz adam bastaldı mı ne? Bir yıl 8 ay oldu. Talas bile jatır mı? Beşeu. Telefon yazıp aldı. Bit, sen sotka beremiz sen. Bitemiz sen, tütemiz sen. Canını gözüme götürdü. Korşağını özüm jasadım. Ağrılap anamdı, karındasımdı adamdı özüm jerledim. Tasını da koydum. Korşağını özüm sparkledim. Өзім сварщик жалдасам 30 мың сұрайды. Маған бір тиын да болса эконом болсын деп өзім сұрап деп көзім басым ісіп кетсе де әйтеуір демалып сұрап деп екі қоршауды сұрап деп сонымен енді сонда ана жаңағы әкпелерім қарындастарым соны келіп сырлауға болады ғой сол қоршауды жай дайын тұрған қоршау соған келген жоқ қой. Кабыланбек аға сіздер әке шешеден 10-біз дедіңіз. Жер басып жүрген нешеусіздер? Енді қазір ана кенже қарындасым қайтыс болды, 9 бар ғой. 9-ыңыз. 9 бар. Сол 9-ызда, яғни 8-іңіз бір бөлексіз, бір бөлексіз бе? Жоқ, әлде жаңа айтып қалдыңыз, бір 5 ағайыным таласып жатыр. 5 ағайын сол жаңа таласып жатыр ғой. Ана бір әкпем, екі ағам жаңа долясын маған жазып берді. Анама қараған сенсің, қарындасыма қараған сенсің. Біз енді шамамыз оған жоқ деп доляларын жазып берді. Мына бесеуі мені күнде-күнде звондайды. Қашан ана қарындасымның бір үйі бар, анамыз екеміз
Küşümüz aldıgan biz o yani çaykı degen yerde. Sol üyde endi realtor tabam, taba üydü satayık deydi. Men onun olar ötken kasırdan beri arlaspay ketken şıkayız. Kegen jok. Kegen jok so besi bu. Kay üyge talasıp jatır? Karındasımın üyine. Bir komut karındasım üyü var o. Kaytıs boğun karındasım üyü. Sizin jağı ауылдағы үйіңізге емес қой? Ауылдағы үйім анам маған дәріс фенеріп жазып беріп кеткен. Бірақ анам жазып бергеннен кейін мен анама 85 жасында бір Toyota деген машинаны мама сен мініп жүрсің деп неттім, бірақ өзім айдап жүрдім ғой. Енді солда, соңда өлі бөліске сал, қарындасының үйінде бөліске сал деп жаңа ала жанымды көзіме көрсетіп жатыр ғой. Қарындасыңыз тұрмыс құрмаған ба еді? Тұрмыс құрмаған, түстерде соғып істеген самолет тұр. Сол коронавирустан кетіп қалды 21 жылда 52 жасында. Ал сіз үйде мынау ұл балалардың ішінде кенжесі ме едіңіз? Жоқ, менің кейін біз жаңағы 63 жылғы інім бар. Мен 59 жылғымын, 63 жылғы інім, 64 жылғы қарындасым бар. Сол жаңа 53 жылғы ағам, 54 жылғы әкпем, 55 жылғы әкпем. Сол бесеуі ғой жаңағы. Әдетте қара шаңырақта кенже қалушы еді. Әке шешені кенже қараушы еді. Иә. Енді ол қарамай кетті. Мен айттым, мен осы үйде сен қал. Мен ана вақтыбы мен Ақтауға кетейін жаңа 95 жылы өзім токер болып істедім. Соны айтты токер керек деп жаққа шақырған вақтыбы. Сол жаққа кетейін деп едім, жоқ анаңа өзің қара мен қарамаймын деп қашып кеткен Алматыға кетіп қалды ол стоматолог болып істейді. Отбасыңыз бар ма өзіңіздің? Жоқ, сол анама қараймын деп үйленбей де қалдым. Мыналар өзі талаған кезде анам айтатында үйленсеңші үйленсеңші ана сіз 10 бала таптыңыз. 10 баланы енді осындай болғаннан кейін ондай балаларға рахмет дедім. Сізді пышпақ не пешке шығарған жоқ бұл мына балаларыңыз деп сол өткен ғасырда 98 жылы бұл жаңағы 63 жылғаным мен кенже баламын деп үйден қуып жіберді анамды. Анамды қуып жіберген. Сондай да болды. Иә. Анамды қуып жіберіп бір жыл анам бір барақта тұрды. Мен барып соны бірге тұрдық, анамның қолында тұрдым. Содан кейін жаңағы бір жылдан кейін жаңағы мамамның немеренісі бар еді. Сол сот арқылы әйтеуір сотқа беріп ана сол үйді қайтып алды. Бұл кісілер кімдер экрандағы? Мынау 53 жылғы ағам бі. Анам жерлегенде де қарындас жерлеген келген жоқ, бір топырақ саған жоқ. Мына әкпем 56 жыл бұл Астанада тұрды. Мынау 57 жылғы ағам бұл долларын жазып берді. Мына ағам мен әкпем. Мына қарындасым стюардесі болған мына қайтыс болып қайтыс болған қарындасыңыз. Мынау енді өзім ғой. Мынау жаңағы 63 жылғы кенже ол. Анамды бір жыл үйден қуып, мынау 54 жылғы әкпем жаңағы сол ініме долясын жазып берген. Жел беріп, мынау 56 жылғы бұл әкпем де жаңағы Астанада тұрады. Не, долясын маған жазып берді ғой. Мынау ағам да жазып берген долясын маған. Осы үшеуі ғой маған жазып берген. Мынау топырақ саған жоқ, анама да қарындасыма да келген жоқ. Енді жаңағы үш бауырым маған жазып берді дедіңіз, иә? Олар дауласып жатқан жоқ дедіңіз. Дауласқан жоқ. Енді ол кісілер қалғандарына бесеуге тоқтау айтпады ма? Тыңдамайды. Анама келген жоқ олар. Қалың қалай деп айтқан жоқ. Анам сонда жылайтын. Әй, мейрам, жаңа жыл бар, Наурыз бар, 8 март бар. Әй, ана телефонмен 15 теңге шығар бір звонок, қоңырау шалған 15 теңге шығар. Сол қоңырауды шалған жоқ қой, қалың қалай деген жоқ. Жаңа қарындасыңыздың соңынан мирасқа бір бөлмелі үй қалды дедіңіз ғой. Біз зайырлы мемлекетте тұрамыз, Қазақстан мемлекеті. Біздің Қазақстан мемлекетінде азаматтық кодексі деген кодекс бар. Яғни заң адамдардың қарым қатынасын сол заңға сәйкес реттейді. Жаңағы сіз айтып отырған ана үлесін бөліп берді, арыз жазды деп отырсыз ғой. Соның барлығы сол заңға сәйкес нотаристердің сұрайтын құжаттары ол. Содан кейін оны жазып отыр. Ал енді сіздің өмірден өткен қарындасыңыздың өзінен шыққан бала шағасы жоқ екен, жолдасы жоқ екен, анасы қайтыс болып кетті деп отырсыз. Ал енді қалған туыстары сіздер бауырларсыз. Ал енді бауырлардың арасында ол теңдей тепе-теңдікпен бөлінеді. Заң жүзінде. Дәл қазір осы жерде дау болып жатқан үйді барып сіз өзіңіз көрсеткен едіңіз, иә? Қазір көріп алайықшы. Анамыз екеміз осы үш жақта алып берген үй ғой. Однокомнатный осы аэропортта стюардесс болып істейтін. 1 сентябрьде қайтыс болып 21 жылы. Содан кейін осы қаңырап қалды осы қарындасым. Соған енді ана бауырларының бәрі жаңағы бесеуі таласып жатыр. Бұған бір тиын қосқан жоқ. Бұл қай жерде екенін білмейді, қай жылы алғанын білмейді, кімнен алғанын білмейді.
Бул патерди карындасыңыз өз акчасына сатып алып беди? Жок, аны анамдын пенсиясы менин жалакым, карындасынын жалакысына сомен 3 сыйр сатып, сыйр сатып, кенде берип турду го. Айтып, сен жыламас, сен жыламас деп кенже карындасым го. Яны патерди сатып алууга сиздин да үлөсүңүз бар. Kaçağı satı aldınızlar? 5,5 milyon. 5,5 milyon dolar kaldı. Kaç yılı? 98 yılı. 98 yılı ya. 5500 AKŞ doları o kezde acep davra akşa rene. Bir bölmeli ya? Ya bir bölmeli. Karındasınızın atında koyasın? Ya karındasının atında. Birden audarıp verdi ya? Hiç satı aldı o sırası. Sol atına yazıp verdik. Aha, özünün atına yazıp. Kutlu olsun diye yazıp verdik. Kaçı şarşı metr? 31-2 şarşı metr. Bir komut. Yende olsa bir bölmeli 30 şarşı metrge sizden koskanda 6 ağayın alavuz bolacaksızlar. Солай ғой. 30 шаршы метрге. Әлгі 5 ағайыныңыздың жағдайы қандай? Жаңа 53-ші жылға ағам Грес жақта тұрады. Екі комнат үй бар. Қатері деген әкпем ол жағы, мен оның үйін көрген жоқ, мен айтып естеймін. Үйі бар. Үйі бар, бірінші Алматы жақта. Ана 54-ші жылға әкпем екі таш коттедж сабаған дейді. Үйі бар. Үйі бар. Ана неде Қарғалыда дарын мектебінде бухгалтер болып істейтін Өтеу бар Айқан деген қарындасым, оның да үйі бар дейді. Оны мен көрген жоқпын, бар дейді. Бірақ фабрикасында бір үй бар, сонымен Алматыда бір үй алып қойған дейді. Қараңызшы, сіз үйі бар дейді дейсіз. Сонда сіз ұзынқұлақтан ғана естіп отырсыз ғой. Иә. Неше жыл болды араласпағандарыңызға? Мен өткен ғасырда мына 98-ші жылы анамды қуған кезде, содан кейін оларды оның алдында да көрген жоқпын. Олай бұлай болып кетіп жатса, бұл үй кімге қалады, кімге беретін едіңіз? Анам айтқан, жаңағы анам қарындасым қайтыс болғаннан кейін 2 ай анам 2 айдан кейін анам сонда айтқан ағамның жаңағы үлесін берген ағам бар, соның баласына Ерлан деген балаға жазып беремін ғой. Немересіне? Ерлан тайыма жазып беремін ғой деп жаңағы үйге келіп жүрген. Сол балаға жазып беремін ғой деп нетті, бірақ үлгере алмады. Сіз... Ал қарындасыңыз өзіңіз ешқандай өсиет қалдырмады иә? Кімге жазып беретінін? Енді ол ойлаған жоқ дейсіз ғой? Ойлаған жоқ қой, 52 жастағы қыз не деп ойлайды? Ел аман жұрт тынышта, қырық пышақ боп қырылған бауырларды араза боп мазалай ма екен? Олар үшін туыстық қарым қатынастан гөрі дүние мүлік қымбат болғаны ма? Әлде бір құрсақтан шыққандар тәубеге келіп татуласа ма? Аздаған жарнамадан соң білеміз. Енді айтыңызшы, сіз жаңа анамды қуып шықты деп кенже дедіңіз, есімі? Жақсылық. Ендеше сол Жақсылық бауырыңыз біздің әріптестерімізге сұхбат берген еді, және сол 30 жылға жуық басараздықтың себебін ол кісі өзінше түсіндірген болатын. Экранға назар аударып тыңдайық. Шешеміз сол шақыстырып, мен ұрып, үстіме отырып алып нетті, ұрып бастады. Иә, сен неге шешеңді боқтайсың, сен неге деп. Видимо, мен ойым шешем айтқан көрінеді. Боқтады деп шақыстырып, ұрғаннан кейін енді қорғандым. Қорғаннан кейін мен күшім асып кетті, мен тоқтаттым. Сол кезде шешем көршінің үйіне кетті. Көршінің үйіне кетіп, бір екі үш күндей болды. Сүнген алтыда бұл мамам мен бауырым сол көрші көшеге барып тұрды бір жылдай. Енді мен оның мақсатын білмеймін, бір жылдан кейін сотпен келді. Сотпен келді, мен барлығын, үйінің барлығын тапсырып бердім, кеттім сол. Шешеміз бізді бір бірімізге қарсы қойдық дегеніне не айтасыз? Жоқ, ондай болған жоқ, ондай болған жоқ. Енді анам... Демек, бұл кісі жалған айтып отыр? Жалған айтып отыр. Енді мысалға, қазір енді өздеріңіз қараңыздар, өткенде кімге де көрсеттім. Мынау жаңағы үйден қумай тұрған кезде мамам сырғасының ілгішін сындырып алып, сол кезде ілгішін берген ғой. Жаңағы мынау стоматолог болып істейді. Соның кейін жаңағы міне мына екеуі, мына екеуі мынау анамның өзінікі, мынау енді жаңағы ана берген. Бұл анаңыздың сырғасы. 114 теңге сом қалған сырға совет үкіметінен. Иә, бұны не үшін әкелдіңіз? Екеуі екі бөлек. Мына анам мына сырғаны құлағына тақса іріңдей береді, іріңдей береді. Бір күн айтады, қабылым, қарашы мынау ана Жақсылық балам екеуін ауыстырып жіберді дейді. Былай қарағанда расымен де иә, екеуінің түсі екі бөлек.
Bu sarı, biri... Ya, önüm stomatolog bu şeydi. Sonra anam bergen koyun. Bu kumay turgan da 2 yıl burun berdi. Altın alıp koyup oranına... Ya, oranına Nasırhan'ı berip tur koysanda, ya? Deyin anam aytı koyup, jağı. Men bunu dedom otkizgen jokpın. Dedom otkizgen jokpın. Aktay asıradım. Mınan da çiketti, bağı asıradım. Bunu netmen neğmen aldayt deydim. Ak süt berip asıradım koy deydim. Dünyanın kulu bolgan adamdar kazır köbeyip ketti koy endi. Оған сенуге болады. Сіз ініңізді соңғы рет қашан көрдіңіз? Мен анамның қырқын бергенде көрдім. Асына келген жоқ. Қырқын бергенде неше жыл өтті? 21 жылы ноябрьдің 8-інде қайтыс болды. 2 жыл өтті. Енді декабрьда да қырқын берді ғой, содан кейін көрген жоқ. Ана айтқанда сотта бір жаңағы қарындасым үйінің несінде ме, сонда бір көрдім, айтып айқайласып жаңағы мына бірінші Алматы жақта ма, темір жол вокзал жақта ма бір. Sözde bir gördüm aytu qaqıldap qaqıldap soğurat körgende de tağda renişpen tarqadıñızlar. Endişe bugün studiyağa sizin iniñiz Jaqsılıq Mırza kelip otur. Özimniñ aytar uajımdı däl osı studiyada aytamın dep kelip otur eken. Jaqsılıq Mırzañı qarsı alayıq. Samatsa hoş geldiniz. Siz. Jaqsılıq Mırza studiya sırtında estigen bolarsız. Manjaydıñ bärin tüsinip otursız. Ağanız koy. Ağam. Tuğan ağanız. Bırak amandaspadıñızlar bir-birlerinizben. Dünyaya gana bol. Ötürükten, jok. Ötürükten amandaspa bol. Yazınız ışık koy. Bağır kaytın, ağına bol. Jaqsılıq Mırza aytıñızşı, soñğı ret qaşan gördiñiz ağañızdı? Bir-birleriñizben qaşan söyleştiñizler soñğı ret? Çişem 40-ında. Odan beri neşe jıl öttü? Prosta men asına barmağanım, osı bawırım sırğa awırlat dep çıktı. Çişemniñ. Qarındasım ekemiz barğan joq, biz qarındasım aytdı, oybay jäke, barma. Men de barmayım, sağan tağı da birneke joğaldı deydi. Ol sırğanı jaña bizde kördik. Qazır tağı da körsetseñiz aşıp. Jaqsılıq Mırza aytıñızşı, mına sırğanı anañız jöndetip ber dep sizge bergeni ras pa? Ras. Ya, özüñiz kaz körseñiz bolat ya ustap. Ya, os. Ekeu birdey mi? Birdey emes. Mına biz payat etken sol. A mına çöte ülken deu ma? Ülken. Sol bar dau osıdan tuup otur. Yani ekeu eki türlü sırğa, onu siz de rastap otursız. Mäsele daudıñ bası osıdan şıgıp tur goy, bilesiz goy. Anağınızdan endi osıdan kulağı jara bulğanın bildiniz be? Jok, kurban aytlarda barıp turatımın. Sonda şıkkanday, daşı karındasımın 40-ında da çeşem tergezinde şıkkanday jalıbı aytkan jok. Yağni bul daudan kabarsız. Nege deseniz, 90 kajıldar mamam sotka berdi. Kimdi? Ma, meni üyden ketsin dep. Nege? Endi dau osı bawırım urup soğup budaladı men. Bir günü kelip me jatı üstüme oturup alıp da betimden soğup prem at zlosti soktu. Уже бетімнен қан ағып, сонда кене уже итеріп түре көрдім де, бірақ та жүгіріп барып, білмеймін неге екен, ана несінен ременінен ұстап алдым да, люстраға көтердім. Үстімде бүйтіп жұлдыз болып тұр. Соны шешем, ойбай, қара есекке теріс мұнтты күшті екен деді де, ана көрші бар, Мусин дейтін кісі, үлкен қария, герой соттырды. Соның үйіне 3 күндей жатып алды да. Ағаңыз не үшін сізді ұрды? Сен шешең нақ боқтайсың дейді, мен боқтағам жоқ. Қалғанбек қызы, сіз не дейсіз? Өтірік жалған ма? Жоқ, боқтадым. Жоқ. Мен айтады. Боқтадыңыз ба шын? Жоқ. Мен шешемді, нақ сен шешемді боқтайсың деп. Не үшін мен боқтаймын? Мен жатқанмын бүйтіп. Үстіме отырып алды да, ай, сен осындай деп. Бұл жерге бір себеп болып тұр ғой. Иә, жайдан жай соқпайды ғой бір-бірі. Жайдан жай соқпайды ғой бұл кісіге. Сіз айтсаңыз, сіз демек сіз бір ауыр сөз айтқан болып тұрсыз ғой, дұрыс па? Іштеңке, мен ондайға не жоқпын. Әке шешеңіз деген ана жақта жатып жылап атқан шығар деймін да. Аналар қашан идеальный болды? Ешқашан идеальны болмаған. Иә, бірдеңе айтқан шығар, мүмкін расымен де шағыстырған шығар. Мүмкін оның жағдайы не болып жатыр екен, оны үңілгенде шығар. Балалар кінәлі де болуы мүмкін оған. Ана жақта кінәлі болуы мүмкін. Мамам осы үшеумізге не білеміз. Үйдегі қиыншылықты мен өмірімде ешкімге не жылаймын. Соншалықты қандай қиындық көрдіңіз? Өз үйіңізді психологически. Психологически. Қарамай, сөйлемей, шайыңды өзің өздері бөлікті қылып шай ішіп алады. Бірнеке тамақ сүңгімен әкпемнің үйіне кетіп қалатын болдым. Сізді ғана шеттетті ме? Иә. Мен сізге айтайын, бұл бұрыннан болған. Ана шешеміз алдында мына ауылдастар отыр ғой, әкпелерімді қуалаған. Әкпелерім неде тұрды?
общежитияда тұрып сөйтіп кеткен. Ең соңында мен кеттім. Ең соңында мен де кеттім. Қарындасыңыздың пәтеріне неліктен таласып жатырсыз? Мен таласқан жоқ. Мен заң бойынша алдым. Немен нотариальный контора болды. Заң бойынша не алдыңыз? Енді долясын нет берді. Ол қарындасыңыздың пәтері алуына сіз көмектестіңіз бе? Ол пәтерге ешкімнің несі жоқ. Қатысы жоқ. Мен білем ғой. Мен ана оқуға қатысыңыз жоқ болса, неге қазір дауласып жатырсыздар? Жоқ, енді законно бөлінгеннен кейін бұл не шешем де бір тиім берген жоқ қарындасыма. Не бұл бауырым да берген жоқ. Мен білем ғой оны. Қалай алды? Мен де берген жоқпын. Қалай алды? Ешкім берген жоқ па? Ешкім өзі тапты. Өзі тапты ма? Өзі тапты. Қабыланбек аға, сіз айтып отырсыз ғой, біз шешем екеуміз көмектесіп. Мен айтып отырмын, пенсиям бар және өзімнің жалақым бар. Олай жоқ. Бәріміз бірге. Мен көмектесіп, ана сүрдесаға түскізіп, сонда ешкім жолаған жоқ. Қазір барлығы айтып жатыр. Мен түсірдім ол қарындасымды. Мен оқыттым дейді. Бауырыңыз ғой, көмектесеңіз, бауырыңызға көмектесесіз ғой аға. Иә. Бәрібір. Я сізге көмектескеніңіз жақсы. Енді көмектесіңіз болмау керек екен. Сізге керек қой аға. Ағаларым айтып отыр, мен оқыттым деп. Сонда ішім күйіп кетеді. Сонда сіздер енді қазір бұл міндетсіну емес пе? Сіз қазір міндетсініп отырсыз ғой аға. Өзіңіз сезінбейсіз ба? Сонда қазір міндетсініп отырсыз ғой сіз қазір. Тоғыздың тоғыздан бір бөлігі, қазір тоғыздан бір бөлігі. Ол анау жаңалдегі ваздағы квартира қазір көп болса 20 мың доллар тұрады. Тоғызға бөліңізші 20-ны. Қаншадан тиеді кісі басына? Иә. Міне көрдіңіз ба? Одан сіз байып кетпейсіз. Байып кетпеймін. Кедей болып қалмаймын. Кедей болып қалмайсыз. Бірақ мен ойлап отырмын. Неужели сіздерде намыс жоқ? Тоғыз жаққа кетіп, ана 40 жылғы кекті айтып, вообще мына позор, қазақтың еркегі дегенге позор. Мен қарап отырып, қарным ашып отыр. Әп-әжептеуір бәрің иықтарыңа еккісі мінгенде азаматсыңдар. Кел қайырымдылықпенен 100 мыңдап береді, мысалы бар ғой да, сендер бауырларыңа қимай отырсыңдар. Осы жерде айтыңызшы, сонда сіз енді қазір үлесім бар деп отырсыз ғой. Сол үлесім бар деп отырсыз ғой, марқұм қарындасыңыздың пәтерінде. Ол үлесті сол сізден неден есептеп шығарып отырсыз? Сол жаңағы кезінде оқуына немесе жұмысқа тұруына көмектескенінің өтеуі деп отырсыз ба? Мен мына бауырым кеп тұр да, кеп менің долямды алған тұр ғой, алсын онда. Ал көрейік ал. Байып кете ме? Байып кете ме? Алса байып кете ме? Мен дело принципа. Кезінде мен соттап кенже ұл деп. Жүрмейді. Мені кенжені соттатқызып шығарып жерді үйден. Енді ол шешеңнің тірі кезінде болған нәрсе ғой. Кең болса кең. Жоқ, бұны сізді соттатқызып жіберген, соттатқызып жіберді деген анаңыз ба? Соттаған жоқ. Иә. Жоқ, әлде ағаңыз ба? Ағам мен шешем. Ағам мен шешем дедіңіз, иә? Алдыңа келсе атаңның құның кеш дейді, иә? Бұл енді сіздің ата жауыңыз емес, бауырыңыз ғой. Бір құрсақтан шықтыңыз, бір кіндіктен өрбідіңіздер. Солай емес пе? Иә. Марқұм қарындасыңыздың топырағы суымай жатып, артынан дүниеге таласқан, расында да Айбарша ханым айтпақшы, бұл енді жаға ұстамақ түгілі кәдімгідей мынау бетіңді шымшылайтын сұмдық оқиға. Сіздер оныңыз бір адамның жатырына сидіңіздер. Енді сол 10 адам сол бір шатырдың астына сыймай жүрсіздер ғой. Менің мына қауашағыма сыймай тұрған мәселе де осы болып тұр. Қазақ мұндайда ешкімнің басына бермесін дейді. Студиямызда бір жатырдан шығып, енді бір шатырға сыймай жүрген, бір-бірін тіпті жек көруге дейін барған бауырлар отыр. Олардың басараздығы 30 жылға созылып барады. Сондағысы қу дүниеге болмашы мүлікке талас. Қырқысып жүріп қартайғандарында білмей қалған бір-біріне жат болған туыстардың әңгімесін жарнамада соң жалғастырамыз. Осы дауға куәгеріміз деп отырған бір топ көрші келіп отыр екен. Студиямызға шақырайық. Амансыздар ма? Амансыздар ма? Қош келдіңіздер. Қабыланбек мырзаның қасына отырғандарыңызға қарағанда сіздер Қабыланбек мырзаның көршісіздер. Солай ма? Мен жолдасымын. Мына әпкеміз көршісі. Үйлері қарама қарсы. Мен жолдасымын. Иә. Досымын жолдасымын. Ана жаңа бауыр жақсылықтың кластасымын. А, екеуіңіз бірге оқыдық, бірге бітірдік, рас па?
Жақсылык экемиз кезинде ауылда туруп жүргөндө бул зубтехник тис маселесин чечип жүргөн жап жакшы стоматолог болатын. Ол мага мен оган көмөктөшкөн кезимиз болгон. Рас па жакшылык? Эмне болуп атыр мына? Не сумдук мына? Кейин калага көчүп кетти, союз тарабын эткенден кийин. Сөн жаңа сөз арасы үзүлүп калды. А бирок одан да бир мен кабыла мен дос. Кабылан 6-чы разрядты профессионал токар аны билесин. Сумен бүткүл Оңгуртас ауылы кабыланды жакшы көрөт. Кабылан иш кимдин бетин кайырмайт. Бәрі айтып берет. Иш кимге жамансыгы жок, үлкөндө кишини кишидей сыйлаган жигит. Эсимиңизди айтып кетиңиз. Атым Дүйсехан. Дүйсехан ага, агайын арасындагы дау тууралуу эмне айтасыз? Энди өмүр болгондон иш эсирүү жагдай болот го. Биринчи кабылан менен жакшылыктын тууган карындасы рас па? Стюардес Оңгуртастан чыккан жалгыз стюардес кыз согуз эди. Өмүрдөн озуп кетти. Одан кийин апамыз өмүрдөн озсо кыздын күйүгүнөн кийин. Сонда бирге жүрдүк го, ана тас түскөн жерин ауыр дейди го. Сол ауыр тастын ауыртпалыгын бәрін көтөргөн кабылан го. Мен үйдөн соттап чыгарып жердим, мен кетпейтин эдим. А билмейт, бирок келүң келди го. Мамаң да калай айтып отурсуң. Э, мамаңа келдин. Содан бар ауыртпалык кабыланга түстү. Кабыланың жора жолдастары, класстастары, бүткүл Оңгуртас, мен сыяктуу жолдастар, өзүм кабыланды эки жаш кишимин. Көтөрдүк жана тас түскөн ауыртасын жеңилдетүү үчүн көмөктөштүк. Сонда сиздинчи бул дау болуп жаткан үй бул кимге калуу керек? Дау болуп жаткан үй кабыландыкы го. Мен сразу айтам. Апай өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Мен өзүм Шария атым. 30 жыл көрүшү болганбыз, арамызда үй жок. Мен билетиним бир баласы кеп апага бир келип жагдайын сурап көмөктөшүп неткен эмес. А жакшылыкты билем, наоборот, мамасын кууган үйүнө. Сону билем. Сонун кийин биз бунун не деп айтканбыз? Анасы жакшылыкты эмес, жакшылык кесинче анасын кууп дейсизби? Баракта турду ол киши. Баракта турду. Өтүрүп. Жакшылык мырза, жакшылык мырза, отура туруңуз. Жакшылык мырза. Жакшылык мырза. Баракта турду. Отурсаңыз. Сизди эч ким каралап жаткан жок. Өтүрүп. Азыр сиздин агачыларыңыз келеди. Жакшылык мырза. Бир баласы не мамасына жий катынап неткен эмес. Сол жана стюардесса кыз келетин ылгый. Сонун Алишер деген улу келетин. А башка бир баласы келип, мамасынын кал жагдайын билип неган эмес. Ана стюардесса кыз терезелерин жууп, үйүнүн баарын нетип, сол келгенде бир маркайып кубанып калат. Эч кандай балаларын келип, чечесинин жагдайын неткенин көргөн жокмун. Ол эмне солай болду деп ойлойсуз? Өзүнүн мүнөзү кандай болду? Сиз муз балалары менен жаңагыдай тил табышпады ма? Апай, сиз айтып атасыз 30 жылдан бери көршүмүн деп атасыз. Сол ана балаларына барынша мээримин төгө алды ма? Апайдын жаңа сурак коюп атканы сол го. Балаларына карым катынасы кандай? Мүмкүн ал картайган? Иә, мүнөзү кандай болду? Мүмкүн ал картайган кезде жаңагы ошо чечемизден жаңагы алыстап жүргөн сол да чыгар мүмкүн. Балким билмейбиз го. Кадимги өзүмүз сыяктуу ана баарын бир кыйсык сөзү жок, наоборот, сондай макалдап, мапелдеп сөйлөйт. Мен чечен кубалагым жок, сен көрмөгөн эл бир алла. Энди баракта турган рас кой, баракта турган рас кой. Өзүңүздүн жакшылык мырза, айтатыныңызды ошол жерде айтыңызчы. Биз сизди каралап жаткан жокпуз. Жакшылык баракта турган рас кой. Жок, баракта кетти, мен кубалагым жок. Бул киши 10 бала тууп, баарын эрте калды күйөөнүн. Даже 50 келмей ага кайтыпты. Сол бәріне высший образование бер, бәрін орналастырған жұмысқа. Сондай ана соны бағаламайды деп өзім ойлаймын мысалы. Апа кейде моншаға шақыратын мен, өйткені арқасын езетінмін. Капланнан не қалды? Аллам деп бір алла. Кейін кәртейғанда енді каплан бір қызы кеп шомылдырған емес. Міне аспанда. Он баласы тұрғанда көршісі жан. Құдай ап тұр ғой, иә. Жоқ, шеше өзі. Өзі шомылдырды. Бір қызы кеп шомылдырды. Балаларын жолатына бауырым есікті жауып алып жібермесе қалай біз келеміз үйге? Мына сырған ұрлады деп жатыр. Біз қалай келеміз? Айтқан сөзді тыңда. Мен сізге айтайын, атаңа не істесең алдыңа келеді дейді. Сіз ана балаңыздан ертең қалай маған мейірімді бол деп айтасыз. Бала айтқан істемейді, бала көрген істейді. Содан кейін мынандай сөз бар. Жа, мен тағы да айтам, кең болсаң кем болмайсың дейді. Сіз кішкене жарайды. Біреуі 10 саусақ бірдей емес. 10 саусақтың 9-ы оңбаған болуы мүмкін, бірақ соның ішінде біреу артқа алға сүйрейтін нар болса, соның жымын білдірмей жібереді. Әрбір әулетте сондай бар. Сіз неге соншалықты бір сөз айтты деп шабыма тиді деп неден шыға келдіңіз? Айта берсін. Жоқ, тыңдаңыз.
Мен чечен үлкен кісіні қуаламаған. Мен врачпын. Этика, диантологияны білем. Қалай сөйлеу керек? Қаламай қойыңыз, бірақ қазір айтып отыр ғой. Мейлі шешеңіз айқайласын, ұрсын, ұрсын сізді. Бірақ сіз барып соның аяғына жығылуыңыз керек. Өлгенше біреуіңіз бармағастар сырға ұрлады деп, асына бармадыңыз, ол ешқандай оправданияға жатпайды. Ол просто адамның менталитетіне жатпайды. Біздің қазақ деген ұлтымызға жатпайды. Сіз мені кешіріңіз. Басыңызға салмасын. Салмасын. Құдай басыңызға салмасын. Сондай басқа салсаңыз, сіз де сөйтесіз. Сіз просто ойлаңыз. Басыңызға салмасын. Құдай басыңызға салмасын. Жәкеңнің былай шырылдап отқан жан түсініп отырмын да. Адал, мен адал. Бұл кісі шистый. Бұл кісі ешқандай ондай әрекет жасамаған негізі да, негіз жасамаған. Бірақ мына кісілер оны ұлғайтып айтып отыр да, бір оқиғаларды қосып айтып отыр негізі. А оны сіз неге сүйеніп айтып отырсыз? Өйткені мына кісінің оны әрбір қимыл қозғалысынан, әрекетінен байқалып тұр да, іштей күйіп жатқаны. Өйткені ол жалған нәрсе, ол әр уақытта көрінеді. Қабекең отбасы құрмаған екен да, мына отбасы жаңағы үйленбеген деңіз. Үйленбеген. Қарым-қатынасы деген сияқты, мысалы, семьяның қарым-қатынасы, бала-шағаның жаңа тәрбиесі деген нәрселерге көп бас ауырмаған кісі да, бұл енді ол кісі сырттай ғана бақылаушы. Өзінің ішкі жанымен өзі арқылы өтпеген де бұл оқиғаны. Сол себептен бұл нәрселерге кішкене үстірт қарайды да. Сол себептен бәлкім сол өзінің бір өмірлік тағдырына деген қыжылы бар шығар бұл кісінің. Сол қыжылын шығару үшін ол жан-жағындағы адамдарға сол қыжылды жібереді де энергияны. Енді бұл кісінің сол арқылы мінезі қалыптасып отыр. Қабыланның апасы болып келемін. Күнде үш күн сайын барып тұрамын үйге. Барғанда жылап отырады. 10 бала таптым. 10 бала таптың ішінде бағаты мені қобылан. Бағып отқан қобылан ешқайсысы келіп көмек бермейді, неғымайды. Осы менің әкем, осы менің шешем деп мен қалай барам? Жылайтын. Келсем сырға ұрлады дейді. Иә, қызға ұрласың. Келсең айқай қылып оны. Осы айтқанда не айтып отырсың сен? Өшірсіз, дымсыз сөз де бермей отырсың сөйлетуге. Жасылға айтыңызшы, сіз мені соттады дегенде сонда қандай баппен соттады? Не үшін соттады сізді? Біз соқты, біз ана несін бар. Отырып шықтың ба сен? Ұрды, а? Отырып шықтың ба не сен? Сені соттады ма? Сотқа берді. Оның бәрі өтірікті сөзді айтпа. Бұл жерде ол кісілер кетіп қалды ғой баракқа да. Ана үйге басып алған бұл кісі. Сосын ол жаңалдегі принудительный выселение дейді. Зорлап үйді босатқызған. Өзі еркімен босатпаған, сондықтан соттың шешімімен босатқан. Бұл кісіні ешкім соттаған жоқ. Бұның бәрі әшейін азаматтық қарым-қатынас. Жақсылық мырза, айтыңызшы, мына қолыңызда бір бұлда қағаз алып келдіңіз. Оны текке әкелмеген шығарсыз. Бұл не қағаз, не құжат па? Мына неге бердіңіз? Мына Қабекеңге ұзынағаштықтан не бердім? Сырға үшін ответ деп. Қабекең маған хат жазды. Ана 1000 теңге деп жаздым. Просто чтоб моральный ущерб. 1000 теңге емес, 1 миллион теңге. 1 миллион. Сонда бүйтіп жазған, 1 миллион теңге жазған. Сонда бүйтіп, я расстроен, что кто-то сообщил тебе, дейді, сырға туралы. Непонятные слова, якобы сказанные мной, дейді, сырға ұрланған. Возможно, кто-то неправильно меня понял, дит. Ничего плохого в отношении тебя не говорил, дит. Типа, сырғаны ұрлаған жоқсын деген деп. Сонда сіз миллион теңге бауырыңызды сотқа берді, миллион теңге талап еттіңіз бе? Жоқ. Маған миллион теңге керек емес, маған мені ашу керек. Жоқ, ұрландым, ұрланған жоқ па? Мына жаздыңыз ғой, солай ма? Иә, қарамайды. Иә. Мына қасыңызда отырған ағаңызда миллион теңге талап еттіңіз ғой? Иә, 2 миллион сұрадыңыз. 2 миллион ба? 2 миллион. Машинеге 920 мың. Ал туысқандарыма жағандаған үшін 1 миллион бересің деді ғой. Әйтпесе, бермесең мен сені сотқа беремін. Почти 2 миллион деп отыр. Жақсы. Ендеше бұл бауырлар арасындағы сұмдық дауға айтатын өзіміздің уәжіміз бар деп, сіздердің туған нағашыларыңыз да осы студияға келіп отыр. Қарсы алайық. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Армысыз? Амансыз ба? Армысыздар, қош келдіңіздер. Мен нағашылар келеді деген кезде дәл сіздердей үлкен ақсақал, ақжаулықты анамыз келеді деп ойламаған едім. Енді өздеріңізбен танысайық. Ақсақал, есіміңіз кім болады? Күмісбек. Күмісбек ақсақал. Сіз қасыңыздағы кісілерге кім боласыз? Мына кісіні мен танымайдым. Мына жиен нағашым. Жиенім. Әпкемнің баласы. Үйленбей осы жасқа келгенше сол шешесін қарап. Қабыланбектің анасы сізге кім болады? Менің әпкем. Яғни сіз туған нағашысыз. Туған, иә, нағашы. Ендеше сіз жаныңызда отырған жақсылыққа да туған нағашысыз ғой. Мына кісіме жақсылық. Иә, осы.
Мен танымадым бул баланы. Танымайсыз. Араласпаймыз. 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 Мен канча жүрсөм де айналайындар. Танымайм мен бул кисини. Бул киси. Мен танымайм. Мен танитиним ошо 10 бала болгон апкемиздеги маркумдан. Солардын эң ичиндеги мына баланы гана таанийм. Араласып, бирөөбүз той болсо, бирөөбүз кайтыш болуп кеткен балдар болсо, ошолор келип жүр апкем мен экеби. Калган 9-ун танымайм дейсиз бе? Танымайм. Бул калай болду сонда? Кемейт кайтем жен, кемейт. Ал өздөрүңүз араласпадыңыз ба? Мен аралашканда мен апкем менен араласып турам, мына бала менен араласып турам. Апай өзүңүз эсимиңизди айтып кетсеңиз. Мен Асия. Асия. Катты сүйдүм. Асия апай. Эси боламын. Апкедин келини боламын. Жаңагы ошол апкедин өзүн гана тааныйм мен. Башка кыздарым, балдарым мен таанымайм. Касыңызда отурган кисиниши, Кабланбек. Кайным Каблан. Осыны таанымын. Мине. Мен келген сайын осы бала жүрөт. Осы бала чечесине карайт. Осы бала кайда барса да балсасына болсун, эсине болсун, осы жүгүрөт. Башка эч кимди көргөнүм жок, сөздүн чындыгы керек. Ал энди бир неткенде мен чалым жаңагы мына Кудай өзү кечирсин, мына жакшылык чечесин үйдөн кууп жиберди. Сонда жаңагы кууп жибергенде чылап эңирип мен чалына келди. Канатов мени кууп жиберди үйүмдөн Кабланым менен бирге. Кайда барам, далада калдым деп жылап эңирип келди. Сонун мен чалым не истерин билбей сасып, содон өзүнүн бир тааныштары бар эди маркумдун. Содон жаңы колунан битип жетектеп алып эсик тесиктерге киргизип баягын өзүнүн нелери менен. Сонун 2 ай жүрүп үйүн алып берди экөөн. Баракта турду булар, баракта. Эч кимди таанымайт. Мына жумушка келсе чечесин камап кетет. Көршүлөрүнө табыстап кетет. Мамама карап коюңдар деп. Бул бак талактап жумушта жүрөт. Кечке дейин ким аптемир жаңа үйдө отурат жалгыз өзү. Кечке жакын келет, тамактандырат. Мени менин билетиним осу. Апкеңиз кандай адам эди? Аптем жакшы киши болотун. Ак көңүл сондай адам сыйлы болотун. Эч кандай жамандыгы жок болотун ал кисинин. Энди башка жакка билбейм, өзүбүзгө туускандарыбызга баарына агайын болсун, жұрт болсун, жат болсун, баарына жакшы киши болотун. Билмейм ал калай болду деги өз анасын өзү үйдөн кууп калай отурганын мен түшүнбөдүм. Түшүнбөйм. Касында өзүнүн жакшы көчүлөрү өзү сону тапты кой. 9 ай 9 көтөрүп тапты. Калай сөз анасын далага лактырды. Анасына жакшылык истемеген жакшылык сен калай кимге жакшылык истейсиң жарыгым? Айтчы осуну маган. Калай түшүнөсүң? Сиз касыңызда болгон жоксуз. Мен Каблан чечем. Сиз ана конфликт болгондо сиз касыңызда болгон жоксуз. Кешириңиздер. Ал жакса, энди ага азыр колуңуздагы мына ага. Тура тура айтайык тагы айтатындар сөздөр болгон, тыңдамай кетет. Мен муну бу баланы окшо көргөн жокмун да ана мен мына кисинин чалы кайткан убакта сот болуп арең деген үйдү алып бердик. Берипти. Меган айткан жок аны үлкөн баурум. Намыстанады өйтүп айтты. Онун артынан айтыр, ой не болду, не болду деп мен келген убакта болду, сот чечкизип алып бердим апкем үйдү деди. Апкеңиздин күйөө, ягъни жездеңиз менен араластыңыз ба? Араластым апкеси менен. Энди сол кезде көргөн жоксуз ба? Балдарды көргөн жоксуз ба? 10 бала го. Жаксылык мырза, бүгүн тагы да студиямызда, тагы да сизге кош келдиңиз дейбиз. Энди Жаксылык мырза, бери караңызчы. Жаксылык мырза, бери караңыз. Касыңызда отурган киси өтүрүк сокканды жек көрөт. Касыңызда отурган киси жокка чыгарып отурат. Сизди билмейм, көргөм жок. Эй жетпей. Жаксылык мырза, ана апа апкеңиз бир төсөктөн. Жаксылык мырза, бери караңызчы. Жаксылык мырза. Мен сизди таанымайм, сиз бизге келген жоксуз. Анда санды кемесеңиз, сиз бизди таанымайсыз. 10 баланы да таанымайсыз, үлкөн агамды да таанымайсыз. Кимди таанымасам мен эмнеге? Эми сиз апкеңизди таанымайсыз. Ана баланы тааныйм мен. Биз энди сизге жабышып калмайбыз го, биз өзүбүздүн жумушубуз бар. Ага, колуңузга эмне устап отурсуз? Куран устап отурум мен. Эмне үчүн? Кудай Куран урсун. Мен де устайм. Мен де устайм. Мен де устайм. Жок, болду. Устап, э, Куран устап отурум мен. Аны айтасыз. Куран менен ойнауга болбойт. Дурус айтасыз. Сол керек маган. Мына Кабетке уста. Сен айтканың барлығы дұрыс қой. Ол болды, все. Болды, дұрыс. Аға, құрамен ойнауға болмайды біріншіден. Екіншіден, апа, кешірін. Кешірін. Әрқайсын айтқан жоқ, сен осылай айтасың, осылай айтасың. Бұл кісілер шын мәнінде фактыға сүйеніп айтып отыр. Құрамен ойнауға болмайды. Бұл шын мәнінде құрғаныңыз бар. Ойнап отырған жоқ, сіз ойламаңыз. Дәл қазір анаңызды бір еске алайықшы. Ол кісінің өсиеті бар, сіздің айтқан сөздеріңіз бар. Еске алайық, экранға назар аударайық.
O şeyde anam yatkan tösekte, osu tösekte. Mav jastıkı, mav osu şerde, tur osu şerde, mav körpesi. Hali günge deyince osu kozgalmaydı, net koyduk, esterlik siyaqtı oğup kaldı osu şerde. Anda sanda stop-stop koyam. Yaqta tamak şerdim biz. Herde, televizyon köretim. Жақсылык. Мен саған Үңгіртас ауылынан жеңшең ретінде айтайыншы. Сол 2 миллион мен абыройын түсірмеші жарығым. Тасташы. Кімге опа берді сол? Бер уже. Бер дағы. Абырой жоқ менде уже. Болды жарығым. Менде абырой жоқ. Не қыламын? Керек жоқ. Арғартай қоламашы, бәлені құлғанға берсін жарығым. Шешесін бақты. Дұрыс па? Қасында жүрді. Үйленбеді. Отбасын құрмады. Не бала шағасы жоқ. Сізде жағдай бар. Шүкір, я. Ағаның қазір сізге тек қана керегі. Аға, не істесең осы істе, жазып берсең жазып бер, керек емес болса өзіңе қалдыр деп нүктесін қою керек қой, дұрыс па? Жоқ, мен. Немереге аға жазып берем деп жазып бересіз ба? Я шықтыңыз ба енді? Келмей ақ қойыңыз аға. Білесіз сразу отыра салмасаң қанса. Жақсылық мырза, қараңызшы. Құдайдың берген бала шағасы бар сізде, иә? Бермейсіз екен. Мына үрім бұтағыңыз өсіп жатыр. Дегенмен де сізді бұл дүниеге әкелген жақсы болсын, жаман болсын анаңыз бар. Сол анаңыздың айтып кеткен өсиеті бар екен. Сіз сол өсиетті де тәрк етесіз бе? Жоқ, енді басқа балаларға да айтып жатыр ғой. Қабеке, сізге бұл ситуациядан шығудың бірақ жолы бар да? Сізге де, жәке. Қабеке, сіз бір мал сойып, ағайын бауырларыңыз шақырып, соны кейін жақсылықтан кешірім сұраңыз жақсылап. Кешірім сұраңыз да. Сіз бұл қанша рет жасадыңыз, бұған қиянат жасадыңыз, ұрдыңыз, соқтыңыз, қудыңыз, жаңа өзі айтып отыр ғой. Осы мәселенің бәрін кешіріп болды. Мен сізден кешірім сұраймын. Ақша берші, кешірім деп. Кешір мені деп үлкен болсаңыз да, сіз өзіңіз жасаған жаңа біраз қиянаттарыңыздың мойындап, бір малыңыз сойып, сол малдың басын алдына қойып, сөйтіп кешірім сұраңыз. Өздеріңде оны қазақша, қазақта білесіңдер, пей. Тарықта өлім болған жерде өте қиын. Соның бәрін шығарып жатқан мынау. Өзі, аға, тәте, не істейміз осыдан басқа? Анау жылап отырғанда, сенсеңіз енді, үйдің ішінде бағана көрсеткен жерде ешкім болған жоқ. Бір әйел жылап шығады, жеңген барып отырды, дауыс шығарып. Басқа біреу жоқ, біреу. Сыртқа шығып, жүгіріп жүріп қарап жүрсем, мынау тұр, несін, бетірамалын алып. Сонда бұның екеуінің несі жоқ па? Қалай сонда бұл кешірім сұрайды бұдан? Аташым, неге соны шақырып алмасқа, неге сол сұрамасқа? Біздің сұрағанымыз сол. Ол сөзді қуған бәлеге жолығады дейді. Егер бұны қазбалай берсек, бұл тақырып бітпейді. Ол және оның бәрін еске алған мынау мәселені шешуге көмектеспейді. Амараласуға жақындатпайды. Ақсақал, сол сіздер үлкенсіздер ғой. Неге сол, неге ұйытқы болмасыз ба? Енді мен не айтайын, татуласын, аман болыңдар бірге, жүріңдер. Міне. Ой, анау мынау да керек жоқ. Қазақ айтады дейді ғой, бірлік бар жерде тірлік бар деп. Бірліктерің бір болса, бәрі болады. Ал бірлік болмай, қазіргідей мынандай сотқа береміз, былай береді, былай болады десе, ол болмайды. Жоқ, мен сотқа бергенім жоқ, мен өз долямды алып жатырмын, болды еще. Біз бағадан бері айтқан жақсылық мырза. Әрине, сіздің ренішіңізбен іштей түсініп тұрмын, бірақ дегенмен де жақсылық мырза, сіз балашаға өсіріп жатсыз. Атаңа не қылсаң алдыңа сол келеді деген дана сөз бар. Болашағыңызды ойласаңыз, дәл бүгін осы ағайындар татуласу керек секілді. Жоқ, кешіріңіздер. Уже көңіл қалды. Қазір екеуіңіз ағалы бауыр болып, осы жерде төс қағысып бір-бірімізден кешірім сұрауға дайынсыздар ма? Дайын болған адам қазір орнынан тұрсын. Үлкен бір мәселенің шешімін табуға алғашқы қадам жасадыңыздар. Олай болса, одан кейінгі де қадамды сіздер жасайтындарыңызға мен сенемін. Ал құрметті туыстар, көршілер, сіздер сол қадамды жасауға көмектессеңіздер. Екі ортаға сөз жүрмесін. Береке, бірліктеріңіз үзілмесін. Татулықта, амандықта болыңыздар, ағайындар. Осы кейде тілек айтқанда басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын деп жатамыз. Әттеген ай сол, бүгінгі бағдарлама балаларынан көңілі қалып өмірден озған ана мен бүтіндігін жоғалтып алған бауырлар жайлы болды.
елімізге жат осы жағдай өзгеге сабақ болса екен дейміз. Өйткені кез келген жан үшін анасы мен бірге туған бауырынан артық ешкім жоқ. Ендеше ойланайық. Бүгінгі осы өзіңізді және адамгершілігіңізді сақтаңыз.